Белгілі ақын айтыс өнерінің жанашыры Жүрсін Герман халықты жиын тойды азайтып, сақтық шараларын қатаң сақтауға шақырды. Оның сөзінше осы індеттің кесірінен елдің алдында жүрген ұлтқа жанашыр белгілі азаматтардың қатары сиреп бара жатқан алаңдатады. Одан сақтанудың бірден бір жолы вакцина дейді. Мына әсіресе жас ұрпақ бар. Қарт жас емес адамдар бар. Солардың өмірін қорғаймыз десек, сақтық шараларын мынау мемлекеттік бас санитарлық дәрігердің алып жатқан қаулыларына бағынуымыз керек. Бірімізді біріміз сыйлауымыз, бірімізді өмірімізді құрметтеуіміз керек. Одан басқа жол жоқ.